Мына 51-ші домнан мына Құттай қызды алып кетіп жатқан жерінен ұстап алдық біз. Міне, Жүр, жүр, барайық. ана Құттай қызды Иә, иә. мына жерден Таланға қарады да, былай қарай алып кетіп жатыр. Мынау вообще оңбағандық қой. Сонда мамасы жоқ деп не, сөйтіп алып кетесіз ба? Е, жақсы, өзім сөз қысқасы, не істейін деп тұрсыз енді? Ана. Жақсы, жақсы, енді не істейін деп тұрсыздар? Жүр, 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 Иә, жүр, жүр, барайық. Сәлеметсіз ба, Рүстем? Сізге бір өтінішіммен жазып тұрмын. Біздер мана Нұрсай 51 болашақ мекен жайында тұрамыз. Үй жақта жүргенде бір үлкен кісі айтады, бір қызды сүйреп алып бара жатыр деп. Сол кезде біз, бір сөзбен айтқанда, педофилді ұстаймыз ғой. Сол педофил Құттай қызды алып кетіп бара тұрады Нұрсай 51-дің арт жағындағы Батыс мұра жаққа қарата. Сосын не үшін алып бара жатыр дегенде, балаға нан берем деп, нан сатып алып беремін. Мен айтып жатырмын, мен өзім ұстап алдым ол кісіні, ол кісіні ұстап алдым. Ол кісіні, короче, неге, не үшін дегенде, манандай нанды айтады ғой, нан алып беремін, анау мынау деп. Сосын кері мен оны, баланы жұлып аламын да, үйіне қарата жіберемін. Ана педофилді, короче, 51-ге қарата келемін ғой. Иә, сөйтіп біз 51-ші домның алдына алып келемін ғой. Сол кезде 102-ге соғып жатырғанда да, нормально, 102-ге соғып жатырғанда, короче, ана кісі қашады ғой. Мен артынан тағы да қуамын ғой. Короче, екі қыз болып, артында ер адам ешкім жоқ болады. Соны қуамын. Сосын қуғаннан кейін қақ ортада манағындай машина тоқтатып, көмек сұраймын ғой. Көмектескенде көмектеседі, бір үш ер адам тұрады да, мана кісіні құтқарып, манағындай не істеп алады ғой, жылу қылып шақырып, мана, короче, не істейді, құлатып жіберіп алып келеді кері қарата, 51-ге қарата. Сол кезде 20 минут күтеміз ғой біз полиция қызметкерлерін. 10-20 минуттан келеді, анау мынау болады. Біз, короче, манағы тергеуші, криминалист дегендерді дымда да көрмейміз ғой. Енді келіп, бізге участковый келіп, РОВД ға алып келеді. Короче, біз дейтін уже 2 сағат жарым далада жүрік қой, дымда да жұмыс жасап жатырған жоқ. Сол себептен сізден көмек сұрап тұрық қой, мына нәрсе далада қалмасыншы деп. Бұл кісі еще мені де қорқытып қояды, типа манағындай милицияға шақырып, артынан қуатын болсаң, мен сені өлтіріп кетемін дейді ғой.